2017 жылдан бері төбеден төнген бейнет аспалар нұрсұлтандықтарды сергек жүруге үйретті. Ол тек жол көлік қозғалысын ғана бақыламайды. Сонымен қатар қаланың бүкіл тіршілігін назарына алған. Қоғамдық тәртіпті тырп еткізбей қадағалауда. Жаңа жүйенің жұмыс тәртібі қандай? Оның назарына іліккендер қанша? Қылмысты құрықтауда пайдасы бар ма? Қайырлы күн, бүгін Астана Лайф бағдарламасында қала тұрғындарын тәртіпке салған сергек туралы баяндаймыз. Елордасында барлығы 13 мың автоматтандырылған сергек бейне камералар орнатылған. Оның 6 мыңы жол үстін, 4 мыңы қоғамдық жерлерді, қалған 3 мыңы ойын-сауық орталықтарын үздіксіз күзетеді. Ол 24 сағат бойы кірпік қақпай барлық деректерді тіркейді. Сергек ол қаланың көшелерінде, жолдарында құқық бұзушыларды тіркеу жүйесі. Ол жүйе Smart City, Safe City, ITS саласында отандық мамандармен әзірленген. Астанада 44% қылмыс көрсету көрсеткішін азайтты. Және де жол апаттарында қаза болған адамдардың санын 43% азайтты. Сергек сақтықты күшейткені рас. Биылғы жылдың алғашқы 9 айында қырағы камераның арқасында 40 мыңға жуық әкімшілік құқық бұзушылық анықталып, мыңнан астам қылмыс ашылды. Автоматтандырылған ақылды камералар жедел басқару орталықтары жүйесіне қосылған. Бұл жерде жұмыс бір сәтке толастамайды. Тәулік бойына 25 орын және 25 бейне бақылау инспекторлар жұмысқа атқаруда. Күнделікті біз 100-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық анықтаймыз. 5-6 қылмыстар ашуға және сол бойынша жұмыстарды атқарудамыз. Сергектің жол апаттарына қатысты сот үкімін шығаруда пайдасы көп. Жыл басынан бері Нұрсұлтан қаласында бейне жазбаны сұрап, 472 адам қоңырау шалған. Алайда ішкі істер басқармасы мамандарының айтуынша, бейне таспаны сұрап, кез келген азамат арыздан алады, бірақ материал олардың қолына берілмейді. Тікелей сот органдарына жолданады. Күнделікті бізде жаңағы 60-70 бізге сұрауқаттар түседі. Біз әртүрлі жаңағы мемлекеттік тергеу органдарының әкімшілік соттардан сол бойынша біз дәлел ретінде жаңа бейне таспаларды ұсынып отырамыз. Камераға жазылған ақпарат тек 30 күнге дейін сақталады. Сонан кейін автоматты түрде жаңартылып отырады. Бұл отандық меншікті бағдарлама болғандықтан оны ары қарай дамыту шаралары жүргізілуде. IT саласының мамандары адамның бет жүзін тану бағдарламасын жасау үстінде. Алайда оның қашан қолданысқа енетіні белгісіз, себебі ол заңмен реттелуі тиіс. Соған қарамастан сергек бейне камераларын Астанадан басқа өзге өңірлер кешенді түрде енгізуде. Бүгінде Алматы, Өскемен, Атырау қалалары тәртіпті реттеуде сергекке сенсе, Шымкент пен Түркістан бұл жобаны енді қолға алып отыр. Жалпы Нұрсұлтан қаласы бойынша 2020 жылға дейін Астана ақылды камералармен 100% қамтылуы тиіс. Қазіргі таңда бізде жаңағы елордамызда бейне таспалар қамтылмаған жерлер олар жаңағы шағын кішігірім шағын аудандар, қала шет маңайлары, олар жаңағы Юго-Восток шағын аудандары, Лесзавод шағын аудандарымыз бар. Сол жерлерде бізде бейне таспалар қамтылмаған. Қазіргі сол бойынша жұмыстарды жүргізіп жатырмыз орнату бойынша. Халқы 2 миллионға жуықтаған мегаполистегі жол тәртібін бақылап, қала ішіндегі бұзақылықтарға тұсау болған сергек шын мәнісінде азаматтарды сергек жүруге үйретті. Ол тәулік бойы дамылсыз әрі қырағы жұмыс істейді. Суыққа шыдамды, күндізде түнде де қырағы. Есіңізде болсын, басқаланың қай көшесінде, қай бұрышында, тіпті қай ауласында жүрсеңізде сақ болыңыз. Себебі сіз сергек бейне таспаларының назарындасыз. Ол баршамыздың қауіпсіздігіміз үшін тәулік бойы қызмет етеді. Бүгінге осы, ал Астана Лайф бағдарламасы қала тынысымен таныстыруға әркез даяр.